Alдарыңызда Қанатбек Зайтоллаұлы мен Гүлсінай Тоқанқызы. Өрінші алыптардың ақ төрісің, аспаныңнан ақ жаңбыр бақ төгілсін. Ассалаумағалайкум, алталашым топ жарған тұлпарлардың бапкерісің. Таныған тай бұрылды тай күнінен, есенбе ер тарғын ел дәстүрісің. Ұядан ұстаз қылған бөлтірген Құрманбектей айтыстың аш бөрісін. Тіліме қаж мұханның қайратын бер, сыпырған саргеттейдің бас дерісін. Көсіле шабайын деп келіп тұрмын, тұяғым жалын чәшіп тас кемірсін. Айғайла барыстан ел, көмбеден күт, айтыстың аруақтанған жас берісін. Айтыс болат дегенде толқы бедім, ақынға айғайлаған алаш алтын, ұрпақпыз ұлықтаған баба салтын. Қайға мінген ұлына тақым қысып, тұмар қылған даланың қаратасын. Санасына сармайдай салты сіңген аналар сізге арналар марапатым. Тарихта гауһар бопай аналарым, халқына болған қорған қаратаусың. Күй теңізін тулатқан Дин апамыз, сыйдырып саусағына шарапатын. Айтыстың аймен күні сияқтанған, аймаңдай айгүміспен сарапаңшың. Осынау телектілер ортасында Гүлсінай қанаттанған балапансың. Сөз кезегін беремін енді өзіңе, тұрманда тұлпарыңды жаратарсың. Кіндіктіден күндікті қыз боп тусаң, әлемді аузыңа қаратарсың. Sayısına suyukdeldin, tönlügün orada jırdın türüp keldim. Sağana saqtan qalған sаңылақ ем бірлігім байрақ етер білікделдің. Мимырт ойды жоятын мықтылық пен тамшысымын ана тілі тұнық көлдің. Түспен болжар бұқардай үрімчіге өнер көші қонғанын ұғып келдім. Құлама ғасыр күә өмір базар бейнетімен зейнетін іріктермін. Намысынар кескендей тарлан таудан ақ сәлемін әкелдім үміттелдің. Нұрбәкірдай басшым барда арманның ақтаңына биіктермін. Атанжылық ағалар аман болсын, ұлт дәстүрін санама құйып бердің. Өнерді құрметтеген құзырыңа ел атынан басымды иіп келдім. Өлең борап туған жердің бір уыс топырағын түйіп келдім. Сөзім мәр, көзім жалын, тілім сурет. Анамдай арманым тұр күлімсіреп. Бақытым бастау алсын балаң ойым, бабалар бағасына жүгіншігеп. Тұлпарлар тұяғынан тұрақтапсын, ертеңге елеңдеген құлын шіреп. Шаттықтан жайған ыстық алақанға әжемнің ақша шуы іліншігеп. Құдайым қуат берсе қырғи шабыт, ор қашарға өлеңінің туын тігет. Табысты тамаш үнді тарлан тауға, самал жел алып барсын сүйіншілеу
Тұрсың ау бұйырғалы түсімнен шықпап едің түніменен. Меңзең боп таң бозынан оянып ем бақсыдай боп тілдескен жыныменен. Сұлу көрсе соқтанбай қоймай тұғын айдан анық қакеңнің сыры деген. Келіншектеп жүрсің бе алымсынбай бас бос болса бәйек боп жүгіререн. Қылтың сылтың қызылға көз қадама келген соң келел елдің жүгіменен. Өкімет қолдау беріп айтысымның шыңғызға шығандап тұр құны дерен. Айтысымды шақырат айшарына бұл ғасыр, бұла ғасыр ұлы белең. Аспанда қандай ақын бар екен деп домбыраңды аласап жүгіререн. 5 жылдан соң ғарышта айтысармыз, сыртқы планетаның тіліменен ей. Жол сұрап өмірдегі жолаушыдан, жырма жарқылдаған жанар туған. Апасының баласы дей саламыз, сөздерің асыл екен сары алтыннан. Сенікідей салғанға сене тұғын, байқұс кемпір шалдарға обалсынан. Бөліну келді жырғысы қона тұғын, сөйлесін айтысыңда дара тілім. Раста қасқатысың гүлсін айғыз, бүгінгі айбындаған ана тілің. Ана тіл барғалықтың қасиеті, ана тіл мен ақын боп жаратылдың. Келмесін келешектің күні зәрлі, сөзімді бүгінгі айтар кім ұғады? Көп тіл білу әрине үлкен өнер, білімі бар пенденің күнін әрлі. Десе де сен екеуміз мақтанайық, халықтың баласы ек қой тілі дәмді. Десе де осы ортаға ой тастайық, бүгінгі ұрпақтардың тілі жайлы. Қазақша тіл білмейтін сәбилерді көргенде көңіл шіркін бұзылады. Соны ойласам мен қатты мұңаямын, болашақта айтысты кім ұғады? Бұлай десіп бәлсапа қалдырыпты еңселі еурейдің ұлылары. Тіліменен тарихын жоғалтқан ел тауменен тасқадағы ұрылады. Ондай қалық оқсайды көк шыбыққа, үпеткен желге билеп жығылады. Бұл сөзімнен қортатын ашты сабақ, қайдасың тек тағалар тіріғанды. Жай қалсын жауқазындай тілім менің жұңқаның құшағында шуғылады. Қазақтың ұлан қайыр құба белі, айнымас ана тілдің тұрақ еді. Айтыстың ардагері бір жан сара, қаймықпас қар өлеңнің бұлақ еді. Әсет пен ырыс жандай ірі тұлға, шабыттың шалықтаған тұрақ еді. Таңжарық қойдым менен кәрі байлар, самалды сағыныштың сұрақ еді. Асылдардан айрылып ардал елім, жанар жасқа толып жылап еді. Халыққа қайта берді алыптарын, Алладан жалбарынып сұрап еді. Жамалқан Құрманбек пен Бүбімәри, ана тілдің алтын тұл тұяқ еді. Алдыңғы көш аман боп алға тартса, ана тіл деп арманшыл туа дері. Алдыңғы көш өнердің бұйдағері, соңғылар соны жырдың мұрагері.
гүлге толсын бау бағыңыз. Сіз барда сері жырға сауғалымыз. Алғызыл тел қармайтын қар өлеңнің таңдайы тақылдағаны зар жағымыз. Телегей теңізінен өлең жырдың табыспен талай шортан ауладыңыз. Жасқанбай жан бозыңды жарысқа сал, мені жеңу еді ғой арманыңыз. Жекпе-жекте кеңесші көп, көмекші жоқ, қабағыма қарамай қамданыңыз. Қамдан десем кетпесін есің шығып, бізде бар сансыз айла аңғарыңыз. Жау кеткен соң қылышты тасқа шауып, тісіңізде қалмасын бармағыңыз. Гүлсінай сіркіреген нөсер едің, не десең де мен бүгін төтер едім. Жеңілумен жеңісті ауыз қалдың, өзіңде көркем жырдың көсемедің. Жеңсем деп мен өзіңді отырғам жоқ, иығыма чамамша көтеремін. Өйткені баласымыз біліктелдің, өлеңнің ақ жаңбырын құйып келдім. Ағайын айбындаған айтысың мен, аламан дүбіріңде биіктерімін. Жеңсем деп Гүлсінайды отырғам жоқ, сыпайы балас едім сүйіктелдің. Әріптесті сыйлауды қалай Құрманбектей атамнан ұғып келдім. Десе де бет албаты айбаттансаң, жігерін көрсетемін жіліктердің. Барысы қаптаса да қайтпастаудың, намысы біздің жақта жігіттердің. Жол берді екеумізге замандара, Гүлсінай ел береді маған баға. Ана тілді Гүлсінай ауыз қалдың, ол жағы мәлім бүгін жарандарға. Ел үшін ет кесетін аға, ел үшін етін берер, басшы барда ана тілден Гүлсінай алаңдама.